Қызылорда телеарнасының тікелей эфирінде өзек жарды хабар армысыздар. Студиямыздың бүгінгі қонағымен таныспаңыздар. Облыстық әділет департаменті Ахат бөлімінің қызметкері Гүлдәрі Елеусізова. Қадірменді көрермен, біз әдеттегідей тікелей эфирде жұмыс жасаймыз. Сондықтан студия қонағына қояр сауалдарыңыз болса, дәл қазірден бастап бізбен байланысқа шыға аласыздар. Гүлдәрі Әбибуллақызы, студиямыз қош келдіңіз. Білуімше, осы әділет департаментіне қарасты үш бөлім қазір біріктіріліп жұмыс жасап жатыр. Бұл, яғни, Ахат бөлімінде жұмысының аясының кеңейгенінің көрінісі ме? Облыстық әділет департаментінде осы үлкен өзгерістер болды. Бұрын азаматтық актілерін тіркеу және апостилдеу бөлімі дербес бөлім еді. Одан кейін осы тіркеу қызмет, мемлекеттік қызметтерді тіркеу бөлімдерін біріктіріп, заңды тұлғаларды мемлекеттік тіркеу, жылжымайтын мүлікті тіркеу мемлекеттік және азаматтық актілерін тіркеу бөлімдерін біріктіріп, тіркеу қызметі саласындағы әдістемелік көмек және бақылау бөлімі қылып біріктірді де, қазір осы соның ішінде Ахат саласы бойынша жергілікті атқарушы органдарға 2015 жылдан бастап берілген осы азаматтық актілерін тіркеу саласына бақылау, әдістемелік көмек көрсету, заңдық нормаларды сақтау бағытында көмек көрсетеміз. Солармен жұмыс жасаймыз. Облыс көлемінде қазір? Облыс көлемінде біздің негізгі міндетіміз, қызметтік функциямыз осы жергілікті. Қазір енді өзіңіз білесіз, сандық дәуірге қадам басып келе жатырмыз. Осы ретте Ахат бөлімінің жұмысы да бүгінгі біршама цифрланған шығар. Әрине. Қазір негізінен халық Ахат бөліміне қандай мәселелермен мына сіздерден қол көмегін сұрайды? Қандай мемлекеттік қызмет түрлерін көрсетесіздер осы жөнінде? Сандық дәуірдің, цифрландырудың жалпы мемлекеттік қызметке де және мемлекеттік қызмет алушыларға да үлкен солар үшін де тиімді болып отыр. Мен айтар едім, осы 2002-2007 жылдарда бір электрондық үкімет құру бағдарламасы жобасы іске асырылып, Ахат қызметінің ең алғашқы сандық дәуірінің бастамасы сол 2007 жылдардан басталды дер едім. Ол 2007 жылға дейін қолмен жазып келген бүкіл жеті түрлі азаматтық актілерін тіркеу жұмыстары түгелдей компьютерлік терумен осыған ауысты. 2007 жылдан бастап Ахаш ақпараттық жүйесі құрылып, сол кезден бастап біз сол сандық дәуірді бастадық. Қазіргі таңда сол Ахат бағыттары бойынша көрсетілетін мемлекеттің қызметтің қазір 90%-ке жуығы онлайн түрде көрсетіледі. Жаңағы электронды үкімет, мысалы, неке қию туралы 90%-ға жуығы электронды үкімет порталы арқылы өтініштер қабылданып, неке қию тіркеледі, мысалы. Туды тіркеу бойынша айтатын болсақ та, дәл сондай халыққа қызмет көрсету арқылы, альтернативті нұсқада халыққа қызмет көрсету арқылы, және электронды үкімет порталы арқылы, және тікелей мемлекеттік органға жүгіну арқылы мемлекеттік қызмет ала алады тұрғындар. Сонымен қатар, ең бір тиімді тәсілі осы туды тіркеуде тәсілі проактивті қызмет дейді. Ол мынау босанған аналардың перзентханада жатып, үш күн ішінде заңда белгіленген мерзімде өздерінің жаңа туған сәбилеріне туу туралы куәлікті рәсімдей алады. Сонымен қатар үш түрлі, мысалы, ол балалар бақша, бала бақшаларға өтініш бере алады сол проактивті әдіспенен. Өздерінің бала туғаннан кейінгі тағайындалатын жәрдемақы төлеу үшін сол мемлекеттік қызметке өтініш беріп, бір мезетте үш түрлі өтініштер арқылы осы үлкен осындай жетістіктерге қол жеткізді. Негізінен осы бала дүниеге келгеннен кейін бірден сол сәттен бастап ол балабақша кезегіне тіркелуге құқы бар ма? Құқы бар. Және жәрдемақы тағайындайды бірден. Сол анау үш күннің ішінде ол өтініш береді өмірге келіп, оған хабарлама келеді. Ол босанар алдында өзінің қарайтын жаңағы емханада тіркеліп, сол жерде өзінің жаңағы мобильді телефонын тіркеп, сол телефон арқылы ол босанған әйелге хабарлама келеді. Жалпы бұл жүйенің тиімділігін босанған әйелдер жақсы сезініп жүр дейсіз. Жақсы пайдаланып жүр, иә. Жалпы мына мемлекеттік қызметтерді көрсету мерзімін енді оңтайландыру бағытында қандай жұмыстар бар нақты? Мемлекеттік қызмет мерзімі қазір оңтайландырылды және көп қысқарды десек болады. Бұрын ертеректе 2 ай, одан кейін 1 ай заңға сәйкес заңдарға өзгерістер енгізіп отырғанда, қазіргі күнде мысалы туды тіркеу 3 күн ішінде. Туды тіркеу 3 күн ішінде, ал неке қиюды тіркеу 1 айдың ішінде, бірақ қазіргі таңда оны 15 күн
мерзімге қысқарту сатысы қаралып жатыр. Осы кезде қаралып жатыр. Осы кезеңде қаралып жатыр, иә. Ол да тұрғындар үшін тиімді болып есептеледі. Бұған да тапсырысты электронды түрде қазір. Электронды түрде онлайн режимде. Ал азаматтар енді ахат органдарына бару қажеттілігінен қандай жағдайларда негізінен түбегейлі босатылады? 2019 жылдың міндетті түрде енді ахатқа баратын арнайы өзі түрлері де бар ғой, жаңа 90% электронды түрде деп отырсыз. Иә, қандай түрлері бар алады? Егер но техникалық ақауларға байланысты өтініштер қабылданбай қалған уақытта барады. Одан кейін жаңағы соңғы бір үлкен өзгерістер осы неке және отбасы туралы кодекстің 50-ден астам бабына өзгерістер енгізілді. 2019 жылдың 26 қарашасында президент пен осы мәжіліс депутаттарының қарауыменен 50-ден астам бабқа өзгеріс енгізіліп, әке болуды анықтау, бала асырап алу және сот шешімі негізінде неке бұзуды тіркеу жағдайлары бойынша ахажға бару міндетінен азаматтар түбегейлі босатылды. Міне, бұл да оңтайландырудың және мемлекеттік қызмет көрсетудің жеделдетудің бір үрдісі. Мысалы, ол дегенің бұл өзгерістердің ең тиімдісі бір жағынан мемлекеттік ахаж қызметін жетілдіру болып табылса, екінші жағынан балалардың құқықтық мүдделерін қорғау, мысалы, әкелікті анықтау, бала асырап алу жалпы заңға сәйкес ол құпия актілер болып табылады. Сол сұрайын деп отырған құпиялықты сақтау мақсатында, балалардың мүдделеріне нұқсан келтірмеу мақсатында үлкен осы заңдарға өзгерістер енгізіліп, шешімдер қабылданды. Сол дәл сондай неке бұзуды да, мысалы, сот шешімінен кейін кез келген уақытта барып, олар бір ахаж органына некесін бұздыратын еді. Қазір үш күн ішінде сот шешімі шыққаннан кейін ол біздің мынау ақпараттық жүйелердің басқа мемлекеттік органдармен ықпалдасуына байланысты сол сот шешімі неке бұзу туралы, бала асырап алу туралы ақпараттық ахаж жүйесіне түсіп тұрады. Оны ахаж қызметкерлері азамат келгенге дейін рәсімдеп қояды. Бала асырап алу туралы, бала асырап алу үшін ең бірінші кезекте ол баланың тууы тіркеліп тұрады ғой. Ол мейлі басқа адамның атына болсын, кім тіркеліп тұрады да, баланы пәлен адам асырап алды, сот шешімі осындай шықты, күшіне енді деп бізге ақпараттық жүйеге жаңа сот шешімінің несі мәліметі түскеннен кейін дереу ахаж қызметкерлері жаңағы бала туылған баланың акт жазбасына бала асырап алынды, әкесі мынандай, шешесі мынандай деп сондай өзгерістер енгізіп қояды да. Ал анау өтініш берушілер кез келген уақытта келіп, олар да енді көп ұзамайды ғой, енді асырап алады. Туу туралы куәлігін алып кетеді. Бұрынғыдай ақпараттық жүйеде немесе мұрағатта бала асырап алу туралы акт жасалынбайды. Әкелікті анықтау туралы акт жасалынбайды. Олардың бәрі құпия түрде ақпараттық жүйеде сақталып, азаматтар керек құжатын дер кезінде алып кете алады. Жаңа бір сөзіңізде айттыңыз, жалпы мына өтініштер қабылданбай қалған жағдайда келуге мәжбүр болады ахатқа. Бұл электронды түрде енді қазір цифрлық мүмкіндіктердің өзінде де ол өтініш жетпей қалуы мүмкін ба? Жетпей қалмайды. Ақау болуы мүмкін. Техникалық ақаулар, свет өшіп қалады немесе техникалық ақаулар болған жағдайда енді өтініш беретін адам келіп мемлекеттік органға жүгіне алады деген сөз. Бірақ ондай нелер жоқ, мәліметтер жоқ. 90%-дан астам бұрын. Енді осы бір жерде айтып кететін, бұрын бірінші рет некеге тұрушылар өтініш бере алады. Дәл сол сияқты бірінші рет некесін бұздырып жаңағы араларында бала болмауына байланысты, немесе ортақ мүлік болмауына байланысты ажырасатын жұптар ғана электронды түрде бере алатын еді. Енді бір қазіргі осы уақыттың бір жетістігі біздің 1938 жылдан бері 2007 жылға дейін қолмен жазылған мұрағат 2007-ден бері қарай жаңағыдай ақпараттық жүйеге енгізілді ғой. Соған дейінгі қолмен жазылған мұрағат бізде толықтай электронды форматқа көшірілді. Электронды форматқа көшіріліп, оның бір жетістігі кез келген азамат электронды үкімет порталы арқылы өзіне туралы туу, неке, қию, басқа да жеті түрлі азаматтық актілерін тіркеу мәліметі бар, соны өзінің жеке кабинетінен көре алады. Енді қанша дегенмен қолмен жазылған мәліметпенен қазіргі уақытта азаматтардың қолындағы құжаттарының арасында айырмашылық болуына байланысты ақпараттық жүйедегі мұрағаттық құжаттарда сәйкессіздіктер болуы мүмкін. Оған да қазір үкімет жағдай жасап қойған. Мысалы, кез келген адам өзінің мәліметінде мына қолындағы құжатпен сәйкес келмесе, сол туралы өтініш бере алады электронды портал арқылы, менің мынандай құжатым сәйкес келмей тұр, немесе баламның құжаты көрінбей тұр,
неке қию туралы мәліметім көрінбей тұр, немесе неке бұзу туралы мәліметім көрінбей тұр. Не осындай туралы олар өздері дербес өтініш береді де, олар өз туралы мәліметті ахаж органдарға арқылы, немесе біздің әділет департаменті арқылы өзектендіріп актуализация жасай аламыз. Қай жылдан бергі мұрағат сақталып тұр қазір? Заң бойынша 75 жыл сақталады ол мұрағаттық жазбалар, 75 жыл сақталады. Қазір сол бар, бар. Сол барлық мұрағат қор, туу, неке қию, қайтыс болу, неке бұзу, бала асырап алу, азаматтардың атын тегін өзгерту, және жаңағы әкелікті анықтау туралы осы 7 түрлі акт жазбаны мұрағатта сақталып тұр. Енді осы жаңа тегін өзгерту деп қалдыңыз ба, осы тегін өзгертуге ниеттілер көп пе қазір? Тегін өзгертуге ниеттілер бар, көбісі жаңағы ұлттық дәстүрге байланысты. Атасының немесе әкесінің тегіне өзгерту. Және ОФ, ЕФ-ті алып тастауға е бұрыннан келе жатқан. Ол баланы тууды тіркеу мерзімінде ОФ-ті қаласа жазады, қаламаса жазбайды. Немесе ол кәмелеттік жасқа келгенде, оның туу туралы куәлігінде ОФ тұрса, ол жаңағы жеке төлқұжат алуға барған кезде ешқандай өзгеріссіз жеке өтінішімен мен туу туралы куәліктегі ОФ-сыз тегімді жазуға мүмкіндігі бар екендігін айтады. Негізі осы тегін өзгертуге мысалы құжатта барлығына бірдей рұқсат етіледі ма азаматтардың, әлде бір белгілі бір жас мөлшері бар ма? Тегін өзгертудің жалпы өзге азаматтық халаттеріне өзгерістер енгізудің түрлі себептері бар. Енді атын тегін әкесінің атын өзгерту 16 жастан бастап өзгертіледі. Иә, бірақ шектеу жоқ, шектеу жоқ 16 жастан бастап өзінің тегін шектеу болғанда ол да заңға сәйкес атасының әкесінің атына алады, немесе анасының атына өте алады, немесе өзін тәрбиелеген адамның атына, мысалы кезінде құжатын рәсімдей алмай қалады, кейбір асырап алынған балдар болуы мүмкін, немесе нағашында жүріп солда жаңағы өз саналы түрде сол нағашында тәрбиелендім, мен сол фамилияны алғым келеді деп не қылса, сол текпенен әкесінің атын ала алады, атын өзгерте алады. Атын да өзгерте ала ма? Мен соны сұрағым келіп отырмын. Атын да өзгерте алады 16 жастан бастап. Мысалы өзіне егер ол ат ұнамайтын болса, есім берген, сонда ол өзгерте? Өзіне ұнамайтын болса, ол бала сол өзіне ұнайтын атпен аталып келе жатқан азаматтар, 16 жастан асқан азаматтар, маған бұл ат ұнамайды, бірақ құжаттағы атым ұнамайды, бірақ мен осылай аталып жүрмін деп олар да өзгерте алады. Атын өзгертіп бере алады. Бұл құжаттардың жалпы болашақта бір өзінің ол азаматқа кедергісін келтіруі мүмкін бе? Жоқ, оны дәлелдейтін заңға сәйкес міндетті түрде ол анау негізгі акт жазбасын түбіріне өзгерістер заңдық негізде заңға сілтеме жасай отырып енгізіледі. Жалпы осы Гүлдәр Әбиболлақызы, жалпы мынау туу туралы куәліктің адам өміріндегі бір маңыздылығына тоқталыңызшы. Көп жағдайда осы білеміз, зейнет жасына шығатын кезде осы анау жаңағы сандықтың түбінде жатқан осы туу туралы куәлікті іздестіріп, оның ішіндегі жаңағы өзіңіз айтқандай әріп қателері болса, соны жөндеуге соған құлықты болып жатады. Өйткені әрбір адам жер бетіне бала келгеннен кейін ол туған жерінің азаматы болып танылады тек қана сол туу туралы куәлікпенен. Бүкіл оның жаңағы әрекет қабілеттілігі тек туу туралы куәлікпен 16 жасқа дейін сол оның кім екендігі өзінің заңды өкілі ата-анасы арқылы туу туралы куәлікпен ғана танылады. Одан кейін 16 жастан бастап құқықтық қабілеттілігі басталады ғой баланың өзінің кәмелеттік жасқа. Не, одан кейінгі құқықтық қабілеттілікке қажетті заңдық маңызы бар құжаттарды рәсімдеуде міндетті түрде оның туу туралы куәлігі болу керек. Оның тегі кім, нысыбы, аты жөні кім, соның бәрі соның негізінде жазылады. Ол кейін жаңа өзіңіз айтқандай зейнет жасына келгенде де кейбір құжаттарда жаңа сәйкессіздік туындаған жағдайда, мысалы еңбек кітапшасында немесе неке қию туралы кітапшасында, сонда оның түбірімен анықтайды. Кейбіреулер туу туралы куәлікпен жүретте некеге тұрған кезде некеге өтіп паспортпен жеке куәлікпен қалып қояды ғой. Иә, енді қазір ондайға жол жоқ, бірақ бұрын мынау цифрлық дәуірге, қазіргі сандық цифрландыруға өткенге дейін біз сол туу туралы куәлікпен оны қарап, осындай болған екен, мынандай өзгерістер енгізілмей қалған екен деп қолмен жазу арқылы енетін еді. Қазір енді мынау сәйкестендірудің ұлттық нөмірі бірегей нөмірлері шыққаннан кейін
ол сәйкестендірулер міндетті түрде өзі сәйкес келіп жатыр. Сондықтан туу туралы куәліктің ол маңызы зор адам өмірінде. Өткен айтып отырмын, жаңа өмірге келгеннен кейін тек сонымен ғана оның баласы екендігі. Ол шетелге шықса да сол құжатпен танылады, кәмелеттік жасқа толғаннан кейін. Жоғалтуға? Жоғалтуға, иә, жоғалған жағдайда бірақ заңда қарастырылған қайта алуға. Немесе туу туралы куәлігіндегі айтып отырмын, жаңағыдай қате болыпса, ол адам көріп жатса, оны дер кезінде жөндей алады, өзгерістер енгізе алады. Бәрі осы заңмен қарастырылған. Қазір енді айтайықшы, бізді орта есеппен елімізде бір жылда қанша неке? Бір жылда орта есеппен 6000-ға жуық неке тіркеледі. 6000-ға жуық? А біздің аймағымыз бойынша? Біздің аймағымыз бойынша. А біздің аймағымыз бойынша айтып отырмын, иә. 6000. Бұл негізі қандай көрсеткіш енді? 6000-ға жуық, біздің енді жалпы халықтың несіне қарай өте көп деп айта алмаймын. Көбіне көбісі енді жылға жоқ, көбісі некесін заңдастырмай да жүреді. 6000 енді өте көп көрсеткіш емес, бірақ орта көрсеткіш біздің халықтың санына қарай жалпы тұрғындардың. Бұл сіз енді бұның ішінде заңдастырылғанында, заңдастырылған. Одан бөлек заңдастырылмағандар да бар дейсіз ғой. Заңдастырылмағанның, иә, бар ғой, біз оның санын. Қазір көп жағдайда білесіз бе, осы мынау мешіт жағдайында мұсылмандық некесін қиып жүретіндер көп деген әңгіме айтылады. Сіз осы тұрғыда өзіңіздің ойыңызбен бөлісіңізші. Енді мұсылмандық некеге оған біз шектеу қоя алмаймыз ғой енді. Шектеу қоя алмайсыздар дегенмен, конституцияда да белгіленген ғой. Ол бірақ заңды неке саналады. Заңды неке саналмайды, ол тек рухани құжат болып есептеледі. Ол құжаттың заңдық маңызы жоқ. Заңдық маңызы жоқ. Иә, халық соны білу керек. Ол құжаттың мешіт арқылы заңдастырған құжаттың ол заңдық маңызы ешкімге ондай заңдық көмек көрсете алмайды, заңдық көмек ала алмайды. Енді ең аяғы мемлекеттік қызмет ол құжатпен ала алмайды. Мысалы балалы болса, ол міндетті түрде ахажға келеді де, неке куәлігі жоқ, әкелікті таныстау туралы өтініш беру арқылы ғана ала алады. Сондай жағдай. Енді мынау жаңа неке қию рәсімін негізінде осы ахат бөлімі деген кезде мынау әдемі той киім киген жастар, неке жас отбасылар сол көз алдымызға келеді ғой. Сіздер салтанатты түрде неке қиясыздар ма? Иә, салтанатты түрде ахат органдарында тек қана сол аха азаматтық хал актілерін тіркеу бөлімдері орналасқан ғимаратта, немесе соған сәйкес тиісті біздің Қазақстан Республикасының рәміздері орналасқан туымыз бар. Өзінің бір белгілі талаптары бар дейсіз ғой. Белгілі талаптары заңмен белгіленген. Ал қазіргі мынау той өтетін орындарда шығып жүрген қызметкерлер, олар ахат қызметкерлері емес, оларға оған ондай мүмкіндік берілген жоқ. Соған қарағанда қазір неке қию рәсімін өткізетін жеке кәсіпкерлерде пайда болған, иә? Жеке кәсіпкерлер. Бірақ олар қаншалықты заңды? Енді олардың осы рәсімді өткізу, жаңа өзіңіз айтқандай мейрамханаларда. Рәсімді өткізу кәсіпкерлердің ол еркі ғой, бірақ құжатты алып тапсыруы заңсыз. Бұл жөнінде көбірек қозғалды да, ұсыныстар берілді де. Бір бәсеңсіген сияқты, бірақ қайтадан белең алып келе жатыр, анада балалар, жас жұбайларының құжаттарын алып арасында табыс етеді. Ол енді ол заңға да қайшы, жалпы адамға әсері де басқа. Мен айтар едім, бұрын өзім қалалық ахаж бөлімінде қызмет атқарып жүрген кезде неке қиюмен айналысқанда мен жастарды өзінің ресми орында өткеніне үгіт жасайтынмын. Адам өзін сезінеді, қоғамның алдында, заңның алдында, бір-бірінің алдында өзінің міндеттеріменен жаңағы құқықтарын басқаша сезінеді ғой. Той өтетін орталықта, той жасап жатқан мейрамханаларда. Бір жауапкершілігі бөлек. Жауапкершілікті сезінетін орын ол сол ахаж ғимараты деп есептеймін. Ал оған жаңағы кезекке бергенде жаңағы электронды түрде қойып, тіркеледі, салтанатты өткізу қажет болса да. Түрде бола ма, әлде жай өте ма, ол өздерінің еріктері. Ал енді некені бұзушылар жөнінде әңгіме айтайықшы? Неке бұзушылар жөнінде, иә, бұған дейін жаңа айтып өттім ғой, 2019-да бізде жаңа заң кодекске өзгеріс енгізгеннен кейін неке бұзу сот шешімі негізінде жүргізілетін неке бұзу қазір ахаж органдарында тіркелмейді. Сіздерде тіркелмейді? Бізде тіркелмейді де, сондықтан жаңағы бізде тіркеледі хабар ошарсыз кеткендер, сосын
өзара келісіп, ортақ дүниемілік дау жоқ, жұптардың некесі тіркеледі. Сосын жаңа бас бостандығынан 3 жылдан астам айырылған жұбайдың бірінің өтініші бойынша үкімге сәйкес солар тіркеледі. Не сондай жағдайларда 437 өткен бір 2021 жылы тіркелген. Ал сот шешімі негізінде олардың некесі ажырасқан болып есептеледі қазір 2019 жылдан. Ал енді осы неке бұзушы отбасыларға бір сіздер олардың бір қайта татуласып кетуіне ықпал жасай аласыздар ма? Сіздің мекеме? Біздің жалпы жергілікті атқарушы органдарға берілді деп отырмын. Бұрын әділет министрлігіне қарайтын еді, тіркеуші органдар, қазір жергілікті атқарушы органдарға берілді. Әр аудан қала өздері сол жерде ахаж органдары, мынау әлеуметтік қамсыздандыру органдарымен бірігіп қосылып, сол жерде мемлекеттік қызмет көрсетеді. Неке бұзуға мысалы қандай құқықтық түсіндірме дейтін болсақ, күнделікті біздің әрбір келген некелесушімен де, неке бұзушымен де әңгімелесу болады. Жалпы ахаж органдарының қызметкерлері, оларды неке бұзуда себебін сұраймыз, оның ары қарай салдарын айтамыз, дұрыс емес. Кейбіреулер түсініп, қайтып келіп, жаңағы тапсырған құжаттарын, өтініштерін қайтып алатындар болады. Ал қазіргі таңда осы жергілікті атқарушы органдар тарапынан арнайы жаңағы консультативтік кеңес беретін ұйым құрылып, олар қажеттілігіне қарай күнделікті дегенмен белгілі бір немен кестеге сәйкес жаңағы түсіндірме жұмыстарын жүргізіп отырады. Ал енді осы жастарға осы ретте бір сұрағым бар. Жалпы өнеге ретінде мынау ұзақ жылдар бойы бір шаңырақ астында тату тәтті өмір сүрген жұптарды, иә, соларды бір өнеге ретінде көрсету ретінде бір мерейлі осы бір жылдарын атап өту, жаңа күміс той, алтын той өткізуге бір сіздер ықпалдық жасай аласыздар ма? Сіздерге бір келушілер болады ма? Күміс той, иә, ахаж органдарына келіп көп емес, бірақ енді бұрынғы жылдары көп ол кәдімгі міндетті түрде салтанатты рәсім. Қазір белгілі бір мерей тойларға орай, мысалы 50 жыл тойылған, 25 жыл отасқандар, жаңадан үйленіп жатқандар, оған қоса жаңа жас нәрестелі болып жатқандардың жаңа құжаттарын тапсырып, оларды салтанатты түрде марапаттап рәсімде ол міндетті түрде өткізіледі. Өнеге ретінде бір жағынан жаңағы ұрпақтар сабақтастығы деп көрсетеміз, ол міндетті қалыптасқан дәстүр бойынша, ол туралы барлық жаңағы басылымдарда, неде жаңағы әлеуметтік жерлерде жарияланады. Негізінен мынау аралас неке жөнінде дейікші, Қызылордадағы ахуал қандай? Аралас неке 2021 жыл көлемін алып отырмын, биылғы жартыжылдыққа алған жоқ, биылғы жартыжылдыққа 13, 2021-ге 44. Араласынеке шетел азаматтарына күйеге шығып, сол шетел азаматтарымен некелесу дегенде, осы біздің қыздарымыздың басқа елдің азаматы. Мен сол әдейі қарағамын, мүмкін біздің жігіттеріміз басқа жақтан, тек қана осы біздің қыздарымыз деген шетел азаматтарына тұрмысқа шығып, биыл соңғы 2 жылда бірақ 6 шетелдерге шығу көп емес, бір екі ақ жағдай, біреуі Корея, біреуі Негірмен, қалғандары Өзбекстан, Ресей азаматтарына тұрмысқа шығу. Оларды сіздер біздің осы облыс деңгейінде рәсімін, неке қию рәсімін жасайсыздар, иә? Қалада, ауданда жасайды, қалада, ауданда жасайды. Ол ертең өзінің еліне барғанда қайтадан некесін қидыра ма? Некесін қидырмайды, олардың біздің құжатымыз заңды деп танылады. Заңды, иә, ол жақта, шетелде. Иә, дәл сондай басқа жерде тіркелген некеде біздің Қазақстан Республикасының заңдарында өзгеше көзделмесе, біз оны заңды деп қабылдап, жаңағы рәсімдеп легализация жасап, жаңа дипломатиялық мекемелерде егер қажет болған жағдайда солай қабылдай береміз. Сосын кейінгі уақытта мына соңғы жылдары жас жұбайлардың орташа жасы айтарлықтай өсті деген ақпарат естейміз, да? Осы қаншалықты рас? Жас жұбайлардың жасы дерлік 19 жастан бастап, негізі енді көпшілігі 19 жастан бастап. Содан кейін енді бізде заңда көзделген жаңағы неке жасын шегеру деген бар. Ондай жағдайдың бір 11 жағдайы тексерілген, 18 жасқа дейінгі, біздің елімізде 18-ден басталады ол неке жасы. 18 жасқа дейінгілердің бір 11 жағдайы тіркелгенде, а одан кейінгі жағдай сол 18-19-дан ары қарай өсті. А жалпы басым бөлігі 23,
содан ары қарай некеге тіркелуге өтініштер береді. Сондай жағдайлар. Жалпы, біз енді мынау қазір демографиялық ахуал жалпы жылдан жылға шүкір ғой, қатары көйіп келе жатыр азаматтарымыздың. Енді осы ретте егіз сәби үшемді дүниеге алып келу деген ақпараттар біздің облыс көлемінде. Облыс көлемінде бір үш жағдайы үшемнен тіркелді, егіздердің бес жағдайы, жалпы туу көрсеткіші 24 мыңға жуық жылына. 24 мыңға жуық. Қуанарлық жағдай көрсеткіш. 82 жылдан бастап осы салада жұмыс істеп келе жатырмыз. Сол уақытта 10 мың жылына 10 мың дегенде көп дейтін еді. Қазір енді 24 мың жуық сәби жыл сайын тіркеледі бұл, тіркелетіні. Енді үш күн ішінде тіркеледі кейбіреулер. Отбасы жағдайына қарай бір ай, екі ай мерзімге өтіп кететіндері бар. Енді перзентханада туылғандардың санымен салыстырғанда осындай 24 мыңға жуық жыл сайын үлкен тенденция бар, өсу тенденциясы бар. Енді мынау оларға жаңағы туу туралы куәлікті табыстау рәсімінде бір салтанат түрде ұйымдастыратын шығарсыздар, иә? Иә, кейде перзентханада ұйымдастырылады. Жаңағыдай айтып өткен ахаж органдарының өзінде салтанатты түрде ұйымдастырылады. Сосын жаңа мынау хабар ошарсыз кеткендер деген айтып қалдыңыз. Хабар ошарсыз кеткендер, осы жөніндегі деректер көп па бізде? Көп емес, хабар ошарсыз кеткендер. Арыз, өтініштер? Иә, ол хабар ошарсыз азаматты танып сот тәртібімен шешіледі. Сондықтан ол сот тәртібімен шешілетін жағдай ол алдымен іздестіру жұмыстары жүргізіледі. Ол бір жылға созыла ма, екі жылға созыла ма. Кейде жаңағы сот тәртібімен хабар ошарсыз кетті деп танылғандардың өзі бірнеше жылдардан кейін шығатын жағдайлар болады, біреу болса да. Ал бірақ хабар ошарсыз кетті деп түбегейлі танылған азаматтармен екінші жұп некесін бұздыра алады. Енді осы салада ұзақ жылдар бойы еңбек етіп келе жатқан азамат ретінде өзіңіз біздің тұрғындарға не айтар едіңіз хабарымыздың соңында? Қала тұрғындарына мен айтатын ең басты денсаушылық, әрқайсының отбастары аман болып, шаңырақтары биік болсын, нәрестелер келсін өмірге, қоғамда игі саналы азаматтар көбейсін, от шаңырақ шайқалмасын. Рахмет сізге көптен көп. Қадірменді көрермен, біздің эфирдегі уақытымыз осымен тәмам. Ертең тікелей эфирде дәл осы уақытта жүздескенше аман сау болайық.